Қазақ радиосында жанды дауыста жұлдызбен бірге ән салайық. Бұл Қазақ радиосының тікелей толқынындағы ән салайық бағдарламасы түнгі сағат 22:00 дәл осы сәтте сейсенбінің кешінде әрдайым біз ән салатын боламыз, және де ән салатын тамаша жұлдызды қонақтарымыз студияда, ал микрофон алдында бүгінгі бағдарламаны жүргізетін әріптесім Әйгерім Оралбек қызы, және де мен Ертас Жақыпбай. Өз-өзімді таныстырып отырайын. Құрметті тыңдарман, бүгін біздің студиямызда тамаша ән айтатын әншілеріміз өте көп. Аядай ғана студиямызда 10 шақты адам отырған жайымыз бар. Егер де біздің Instagram желісіндегі жазылушылар болсаңыздар, сол жерден көре аласыздар. Ал бұл қауым, қайдан келген қауым, қандай өнерпаздар деп сұрайтын болсаңыздар, бұл Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ ұлттық музыкалық драма театрының актерлері Нұркен Өтеуілов мырза. Рахмет. Қош келдіңіз, Нұркен аға. Және де дәл осы театрдың тамаша актері Шахмұрат Ордабаев. Сәлеметсіздер. Және де Ерболат Жасұлан. Жасұлан Ерболат. Иә, Жасұлан Ерболат. Былайда айтсақ та болады. Ал бүгін бізде синтезаторда бүгін біздің әншілерімізді сүйемелдейтін Олжас Жақыпбек. Театрдың актері. Иә. Сонымен қатар виолончельде немесе Айша Сырымбаева. Ал скрипкада Макибаева Маржан Нұр. Қандай тамаша. Ал гитарада әрине Райымбек Пірназаров. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Арнамызға енді ғана қосылған тыңдармандарымызды бізбен бірге шақырамыз. Себебі дәл қазір Астананың төрінде, Астана түнінде осындай тамаша Қазақ радиосында керемет кеш, жанды дауыста қоңырау шаламын десеңіздер 55-33-55 біздің байланыс телефонымыз. Сондай-ақ бүгінгі біздің бағдарламамыз ерекше болмақ, Ертас? Біздің тыңдармандардың бәрі бірдей қосылып айтады деген ойдамыз. Өйткені біз бүгін орындайтын әндерді барша қазақ біледі деп айтсақ болады. Өйткені бүгін орындалатын әндер қазақ вальсінің королі Шәмші Қалдаяқовтың әндері болмақ. Бұл әндерді орындауға себепкер болып отырған бүгінгі қонақтарымыз 1, 2, 3 желтоқсан күндері Астана қаласында Қалибек Қуанышбаев театрында тамаша премьера өтті. Шәмші спектаклі. Дұрыс қой. Және де Шәмшінің рөлін сомдаған бүгінгі күннің шәмшісі ортамызда Нұркен Өтеуілов мырза. Осынау спектакль жайлы қысқа нұсқа айтып өтсек. Иә, Шәмші аға және Нұркен аға қош келдіңіз дейікші. Рахмет баршаңызға. Мен біріншіден тыңдап отырған тыңдармандарға, қазақ еліне қайырлы кеш дегім келеді. Аман саусыздар ма? Қалайсыздар, денсаулықтарыңыз жақсы ма? Иә, қазақтың салты ғой алдымен амандасу. Бүгінгі ән салайық тікелей эфиріне біріншіден алып келіп отырған біздің Шәмші ағамыздың рухы деп ойлаймын. Сол кісінің осы біздің Қалекей театрының сахнасына келгеннен кейін, одан кейін хабардар болып осында келіп отырмыз. Қуаныштымын, барлықтарыңызға сәттілік. Енді спектакль туралы айтатын болсақ, бұл Шәмшінің өміріне, өзінің ішкі жан дүниесіне арналған нәзік қана мұңлы спектакль, элегия, былай айтсақ, жанры. Енді қазір сұхбат барысында тағы да тереңірек көрермендер өте жақсы қабылдады. Әрине, көрермендер қабылдады. Оны мен әріптестерім айтып жатыр. Қазір өзім айтқаным ерсілеу болар. Бірақ халықтың ықыласы, енді Шәмшіге деген, Шәмші әр қазақтың жүрегіндегі ұлы тұлғамыз ғой біздің. Сондықтан да ыстық ықыластар керемет халықтың. Енді осынау рөлге байланысты жалпы қысқа нұсқа сұрақ. Мынау Кристиан Бейл деген актер, Американың актері, рөліне дайындалған кезде Машинист деген бір кинодағы рөл үшін 31 килограмм салмақты тастапты. Одан кейін Бэтменді ойнау үшін қайта сол салмақты жинаған, кейін тағы бір рөлді ойнау үшін тағы 30 килограмм қосыпты. Сізде осындай ерекше бір дайындықтар болды ма рөлге? Қиындықтар немесе? Жалпы актер қандай да болмасын рөлге дайындалған кезде салмақ тастайды. Психологиялық түрде және физикалық түрде ол әсер етеді адамның өзіне. Мен осы спектакльде енді өзім байқадым, бір 5 килограммдай салмақ тастадым. Иә, жүдедім. Бұл жеңіл қарағанның өзінде кей ауыр спектакльдер болған кезде
8-9 килограммға дейін салмақ түседі негізі. Мен 12 тастадым, 12. Олжас міне. Ал жарыс кетті Шахмұрат. 12. Шахмұрат. Не керісінше қостым. Шахмұрат қосады. Ал менде тастайтын түк жоқ. Иә, тыңдармандарымызға байланыс телефонымызды қайталайық. 55-33-55. Егер де дәл қазір біздің меймандарымызға, қонақтарымызға сауалдарыңыз бар болса, айтар тілектеріңіз бар болса, қоңырау шалыңыздар. Қосылы 2-1 желіміз. Ал біз енді бүгінгі бағдарламамызды тамаша бір әнмен бастасақ деп отырмыз. Шәмші атамыз көптеген ақындармен бірге талай әндерді жазған. Солардың бір топ бірге ән жазған Мұхтар Шаханов атамыздың. Иә, 1960 жылдары. 60 жылдары жазылған әндер екен. Енді сол кешікпей келем дебең деген әнмен бастасақ қалай қарайсыздар? Сіздер енді кез келген әнді орындай аласыздар ғой Шәмші атамыз. Әрине. Мен ойлаймын осы тыңдармандарда қазір қосылатын сияқты, мынау әлеуметтік желіде сіздерді көріп отырған бастайық. Иә, Шәмші атамыздың әнін естігенде тыныш отыра алатын қазақ жоқ деп ойлаймыз. Ендеше Қалибек Қуанышбаев театрының актерлерінің орындауында және де сүйемелдеуінде кешікпей келем дебең әні Қазақ радиосында. Жігіттер жақсылап айтайық, мәди келді. Бақытым сияқтанып, ай туып, келеді қияқтанып, жол жаққа қараймын, сен жоқсың арайлым, кешікпей келем деп ең, мен тұрмын елеңдеумен. Қайтейін кінәлап бұған сені, сағатың алдаған шығар сені, нұр ойнап жүзіңде уәделі кезіңде, кешікпей келем деп ең, мен тұрман елеңдеумен. Кешікпей келем деп ең, мен тұрман елеңдеумен. Көшеде сырласып шалқып басып, құрбылар барады қолтықтасып, аңсадым даусыңды, кешікпей келем деп ең, мен тұрмын елеңдеумен. Таусылды аңсадым даусыңды, кешікпей келем деп ең, мен тұрмын елеңдеумен. Қандай керемет. Желтоқсанның мақпал түнінде қазақ даласын осылай әнге бөлеген Қуанышбаев театрының актерлер болатын. Енді жігіттер, өздеріңізге сұрақ актер ретінде. Актер үшін бақыт деген не? Бірінші нұсқа театр директорының мақтауы. Екінші нұсқа спектакль біткеннен кейін бірге ойнаған актерлердікіне қарағанда үлкендеу букет алу. Үшінші нұсқа сөзіңді ұмытып қалып орнына сценарийде жоқ сөз айтып жібергенде ешкімнің байқамай қалғаны, немесе өз нұсқаларыңыз. Мына жерде нұсқа жоқ екен біздің. Бірақ екінші сынап тұр, үлкен білдеген. Маған бірінші сынап тұрдық. Біріншісі. Ең үлкен бақыт ол бәлкім көрерменнің үлкен сіздерге Сол нұсқаны айтпай тұрсыздар қол ғой. балаға, иә.
өздеріңіз айтсын деп. Бұл нұсқаны бізге қалдырып тұр ғой. Иә. Енді шынында да бақыт дегенді әркім өзінше түсінеді, ал меніңше актерларға ол сол ең үлкен бақыт секілді. Ал спектакль барысында, осы спектакль барысында енді әрдайым актерлермен сөйлессең, спектакльде қызықтарын айтып отырады. Осы Шәмшіге байланысты спектакльде болған қызықтарды, жаңағы ойдағыдай шықпай қалған жерлері, әдетте импровизация болған жерде ерекше жақсырақ болып шығып жататын кездер болады ғой. Премьераға келген қонағымыз туралы, ерекше қонағымыз туралы айтайық. Сол кісінің премьераға, Шәмшінің премьерасына Шәмшінің туған қарындасы Райхан апа келді. Ол кісі спектакльді көргеннен кейін өзіміз отырып әңгімелескенде біраз әндердің құпиясын сырын ашты. Неге Шәмші осы Теріскей деген әнді неге үшін жазды, және Естайдың Құсни Қорланының осы әнге неге ерекше ынта болды Шәмші, соның бір сырын айтып кетті, қайдасының сырын айтты. Өте бір қызықты тарихи, қазір жазылып жатқан тарихи керемет сәттер болды. Ал бір қызығы, жаңағы өзіңіз айтып отырсыз ғой, актер қалай актер бақытты болады, актер үшін бақыт деген не? Өзім Шәмшіні ойнамасам да, жаңағы Райхан апайдың аузынан шыққан сөздерді естіп мен де бақытты болдым. Нұркен аға үшін де, өзім үшін де. Себебі осындай бір кейбір сахналарды көрсеткенде туған ағам көз алдыма келгендей болды деп ана кісі бір толқып, сәл ғана көзіне жас келіп еді. Мен тура басты рөлді ойнаған өзім болғандай бақытты болдым. Яғни басты мақсат орындалды, туған қарындасы өзінің ағасын көргендей болды. Мінекей бақыт осы шығар. Иә, дәл қазір біздің инстаграм парақшамызда келген хаттар: қазақ радиосы қандай күшті, дейді біздің тыңдарманымыз. Сондай-ақ Өзбекстан тағамды елінен болам, мен сіздерді тыңдап отырмын. Мұқағали есімді біздің тыңдарманымыз. Сондай-ақ Мұқағали Тамдаруы әні бар ғой. Кизат көке, сіздерге кешегі Шәмші қойылымында өте керемет болды, сондай рахаттанып сіздерді тамашаладым дейді. Керемет, жанды дауыс деген қандай күшті, рахаттанып тыңдайсың ғой тура деп Айнаштан келген осындай хаттар. Айнашқа сәлем айтыңыз. Ендеше біздің тыңдармандарымыздың рахаттануын ары қарай жалғастырсақ, бақыт құшағында деген әнмен жаңа актерлардың бақыты туралы айттық. Енді Бәлкім дәл қазір бізге қоңырау шалған тыңдарманымыздың пікірін тыңдасақ ертас. Мейлі, бір тыңдарманды қосайық, ал сіздер дайын болыңыздар. Алло. Қайырлы түн. Алло. Саламатсыз ба, тікелей толқындасыз? Саламатсыздар ма? Бүгінгі бағдарламаларыңызға өте көңілім толып тұр. Шәмшінің әндеріне деген енді. Радионың дауысын басып қояйық, апа. Сіздерге енді шығармашылық табыс тілеймін. Бүгінгі актерларыңызға да өте зор қуаныш пен творчестволық табыс тілегім келіп тұр. Енді ондай үйлеріңізді көргенім жоқ. Әрине біз кішкене театрдан шалғай жерде тұрамыз. Болашақта көріп қалармыз деген ойдамын. Енді жаңа бір үйлермен, осы актерлармен бірігіп ән айтсақ деген әңгіме айттыңыздар, сол болса. Онда желіде тұрыңыз, күтіңіз бізді. Бақыт құшағында әнін бірге шырқасақ. Жарайды. Дайынсыз ғой? Негізі мен жаңа әнін сен едіңді ойлап тұрғанмын негізінде. Ал бақыт құшағында енді бірге бақыт құшағында да болады. Жалпы мен ана әнге де өзім қалап тұрмын. Ендеше тыңдарманмен бірге Ана туралы дейсіз бе? Әнім сен едің. Әнім сен. ол әнді біз соңына қарай жоспарлап едік. Сондықтан дәл қазір енді бақыт құшағындан да тамаша білесіз ғой. Сондықтан бірге қосылып айтайық, е? Оны да болады. Тұманбай Молдағалиевтің сөзіне жазылған Шәмші Қалдаяқовтың бақыт құшағында әнін қабыл алыңыздар. Көзіңнен бір ұшқын ұшты ма білмедім, әйтеуір нұр құштым, әйтеуір гүлдедім, көктемнің бұлбұлы кеудеме қонады, құшаққа қыр гүлі толғандай болады. Сезім шіркін ақ жаңбырға ұқсайды, Алматыда жаңа жауып басылған. Әнбісің төгілген, жырмасаң армандай, бір бақыт
неге жанады қолыңнан ыстығы қолымда қалады. Келбелейік кетпе менің қасымнан, қызғалдағым таң нұрымен ашылған. Сезім шіркін ақ жаңбырға ұқсайды, Алматыда жаңа жауып басылған. Әрқашан сіздер үшін Қазақ радиосы. Біздің жұлдыздармен бірге ән қосылып ән шырқаған қалай екен? Ұнады ма? Ұнады, әрине. Тек кішкене төменде болып кеткен болмаса, енді менің даусым. Қайтып анализ көтеріп қайтадан айтайық. Енді жігіттердің. Жақсы, сізге көп рахмет. Әрдайым Қазақ радиосымен бірге болыңыз. Ал енді сұхбатымызды ары қарай жалғастырайық. Осынау спектакль қанша 1,5 сағат, иә? Әдетте спектакльдің уақыты. Қанша ән орындадыңыздар спектакль барысында? 10 шақты ән орындалды. 10 шақты ән орындалды. Бәрін қамтуға тырыстыңыз. Бәрін қамтуға тырысқанда енді уақыттың 1,5 сағаттың ішіне сыйды ғой енді. Бірақ халық көрермендердің тағы да әндер болса, енді былай қарасаңыз Шәмшінің барлық әнін айтсақ та артық болмайды, бірақ енді өзінің уақыттары бар ғой. Соның ішінде таңдап осы 10 шақты әнін айттық. Дайындық барысы қалай болды? Қанша ай дайындалдыңыздар? Әдетте спектакльге қанша уақыт кетеді дайындалуға? Әр қалай кетеді, әр спектакльге. Енді біз өзіміз алғашқы алған осы көктемнен бастап айтылды бұл спектакль театр репертуарына келетіндігі жайында. Содан бастап жеке өз басым іштей дайындықта жүрдім. Одан кейін осы ұжыммен бірге осы 1,5 айдың ішінде негізі кезек демалысқа дейінде алдын ала бір 10 шақты күндей дайындықтар жүрді. Одан кейін жұмысқа қайта шыққан кезде отпускадан кейін, кезек демалыстан кейін 1,5 айдай дайындалдық. Шамамен бір. Өйткені бұл жердегі әндер бар, оны әр дауысқа бөлу бар, оны мына Олжас оркестрға түсіру бар, мына әр виолончельдің, мына скрипканың, гитараның әр қайсының өздерінің партиялары бар. Олардың мынау біздің әріптестер мынау әншілермен үндестігі бар. Осының бәрі өте қиын. Және билеп жүріп ән айтты жігіттер қыздардың бар, иә. Ол биі бар. Сондықтан да өте 1,5 айдың ішінде негізі былай қалай айтсам болады, жұмыс кестесі өте тығыз болды. Бұндай уақытта негізі дайындық шықпау керек еді. Бірақ 1,5 айдың ішінде осы қыздар жігіттердің шынайы ниеттерімен кірісіп, осындай бір толыққанды дүние, жақсы дүние өмірге келді. Шәмшінің элегиясы. Ал енді бүгін бізде тамаша инструменттерде, аспаптарда сүйемелдеп отырған қыз жігіттер туралы айтайықшы. Бұл кісілер де сіздерде театрда жұмыс жасайды? Біздің театрда, оркестрда жұмыс жасайды. Маржан Нұр қарындасымыз осы Шәмшінің музасы. Муза дейді ғой өзінің. Кейбір көрермендеріміз өзіміздің қасымызда жүрген кейбір жолдастарымызды айтып жатыр, театрға жаңадан актриса келген сияқты деп. Енді өте жүгі ауыр. Бұл қыз бір шетінен скрипкасын ойнап жүр, бір шетінен актерлық шеберлігін де көрсетті. Сондықтан мен өз басым деймін Маржан Нұрдың еңбегіне. Күнімен түнімен еңбек жасады, сол еңбектің нәтижесі көрінді. Қошемет. Қошемет, әрине. Яғни спектакльде қойылымда ойнады? Әрине ойнады. Тамаша. Одан кейін виолончельде отырған Айша қарындасымыз шынымен де осында бір тандем болды. Ән, музыка жағынан барлықтары өнерге үйлесімділік тауып шын ниеттермен кірісті. Мынандай селқостық болған жоқ. Ниет дейді ғой, ең бірінші ниет адамның жұмысқа деген. Одан кейінгі бюрошаш, мен өзім бюрошаш деймін. Бұл жігіт мұғалім негізі. Гитарадан сабақ береді біраз. Бірақ театрда тағы да өзінің шығармашылығын шыңдап, өз-өзіне таңғалып жүр қазір. Мен шынымен де осындай жерде Шәмшінің әндерін орындап жатырмын, неткен бақыттымын деп іштей қуанып жүрген сияқты, солай ма? Мен қоса кетсем бола ма? Айша, сонымен қатар Айша виолончельде отырған осы барлық музыкалық партитураның барлығын
қағазға түсіріп мына кәсіби мамандарға жұмыс істеуге ыңғайлы болу үшін, яғни Олжас екеуі етене осының барлығын қағазға түсіріп нота танитын адамдар. бұл кісілер нота танитын тәшкен көргендер ғой. Біздің тыңдармандарымыз бәлкім дәл қазір қаншама адам отыр деп таңғалып отырған шығар. Бірер күннен кейін хабарлап кетейік. Сіз дәл осыны керемет бағдарламаны YouTube әлеуметтік желіден тамашалай аласыздар. Сондай-ақ дәл қазір біз Instagram Сол кезде бізде қаншалықты көп адам екенін біле аласыздар. Ал енді келесі орындалатын тамаша ән ең бірінші рет Роза Бағланова апамыздың орындауында қазақ радиосынан қазақ даласына таралған екен. Ол ән Ақмаңдайлым деген тамаша ән. Енді бұл әннің сөзін жазған Мұзафар Әлімбаев атамыз еді. Ол кісі өткен айда дүниеден озды, өкінішке орай. Енді дәл осы әнді біз қазақ радиосының эфирінен жаңаша өңдеуде тамаша біздің актерлердің орындауында және де біздің тыңдармандар қосылып орындайды деген ойдамыз. Айта кетейік, бұл әнді Мұзафар ағамыз дәл бұл әннің бағын ашатын тек Роза Бағланова деп айтқан екен. Сондықтан да Роза апамыз да қазақ радиосында орындап, бұл ән елге жақсы тараған. Ал бүгін бұл әннің бағын ашатын жігіттер Ерболат Жасұлан мен Шахмұрат Ордабаев және де Нұркен Өтеуілов ағамыз. Және Маржан Аиша Райымбек. Сонымен қатар Олжас Жақыпбек. Олжас Жақыпбек сіз. Негізінде рұқсат болса мен тыңдармандарға ескерте қояйын. Негізінде бұл қыздардың орындалатын әні біздің спектакльде. Дегенмен де Жасұлан екеуміз былай шамамыз келгенше осы әнді Қыз болып орындап айта тұрады қазір. Шамамыз келгенше қыз болып көрейік. Актерлерге ештеңе емес қой. Енді бұл жерге еш қиындығы барлығы жоқ. сыймайтын болғаннан кейін қыздар келмей қалды. Осы жігіттер барлығының жүгін көтерейін деп отыр. Амал Ал жоқ. сәттілік. Кет. Көк майса Алатаудың бөктерінде гүлдерді, жастық шақтың көктемінде алдымнан арманымдай жарқ етіп қолымды жеткізгенде көкте күнге айналдым ақмаңдайлым, ақылдым алтындайлым, жалынды жас дәуремде, ұялма жан сәулемде, жақсылықтың жоқ сәулем, ертегеші жадырашы, наздашы еркелеші. Сен деген ыстық сөзің артық еді өзіңе, іштей мені тартып еді. Өзгеге өзің қимас өр көңілім, ебіңмен қорғасындай балқып еді. Айналдым ақмаңдайлым, ақылдым алтындайлым, жалынды жас дәуремде, ұялма жан сәулемде, жақсылықтың жоқ сәулем, ертегеші жадырашы, назданшы еркелеші. Жақсылықтың жоқ сәулем, ертегеші жадырашы, назданшы еркелеші. Бәрекелді. Қандай керемет. Иә, ортамызда қыз солистің жоғын білдірмей ән салған Шахмұрат Ордабаев болатын. Қыздардан артық айтпаса кем айтқан жоқ. Рахмет, деп мақтап қояйын. Біз кезінде кейде қыздар ауырып қалған кезде ақырын сопраналар үшін айта салатын. Рас. Кейде киініп сахнаға да шығады. Сондай дарында. Кейде киініп шығатын да болған. Сонымен қатар Қазір ондайды айтып Шахмұраттың қойдық. Шахмұраттың жаңағы бізде қазіргі кезде елімізде көрсетіліп жатқан барлық қазақ тіліндегі мультфильмдерді қазақшалап жүрген режиссер екенін айтып өтейік. Әрине, оны айтпасқа болмайды. Қазір Коко фильмі жүріп жатыр. Сол фильмде осы жігіттердің бәрі қатысады.
Жасұлан Ерболат. Иә, Нұркен аға отбасымен түгел қатысады. Айнұр апайымыз бар, Ағарыс басты рөлде, Нұркен аға Олжас басты кейіпкерлердің бірін дыбыстаған. Осы жалпы енді бір тамаша шығармашылық құрам жиналды. Көрермендердің назарына қазір ұсынып жатыр. Жақсы бір лебіздер, жақсы ойлар естіп жатырмыз. Сіздер үшін жасалған жұмыс, сондықтан келіңіздер, көріңіздер. Енді бізде тыңдармандар ол киноны көрді деген ойдамыз, қазақша киноны. Енді сіздерден сол кинодағы образдарыңыздан бір ауыз сөз, дауыс сұраймыз. Иә, Енді үзінді. менің жұмысым режиссер болды. Мен мына әртістерге бағыт беріп көмектесіп отырдым. Ал ол Нұркен аға. Жылмай ұмытпа сен, мұңайма сен былай, қалсам да саған бара алмай, сен болар сол шақ. Шырқалар шарықтап ұмыт. Ол музыкалық фильм ғой, музыкалық. Ішінде осы әндер айтылған. Осы әндер айтады. Бұл әнді тыңдағанда өзімнің көзіме жас келген. Ағарыс деген бала ойнайды. жас талант актер. Баласы екен деп десең. Ертас. Гитарамен кеп әжесіне келеді ғой. Сонда айтады, ақырын гитараны ше. Ұмытпа сен. Рас. Ұмытпа сен. 11 жасар бала тура осылай. Көзінде жас бүкіл көрерменге әсер етті сол жерінде. Ең әсерлі сахналардың бірі ғой. Және Ағарыс толыққанды үлкен кәсіби актер сияқты тура сол жерде тұрып студияның ішінде жыламасы бар ма? Оған қарап біз жыламаймыз ба? Звукорежиссер бар, мен бар, әйтеуір тамаша туынды болдық, оны көрген көрермен тіпті риза болдық. Егер көрмесеңіздер барып көріңіздер міндетті түрде. Сіздердің көз жастарыңыз төгілген фильмді міндетті түрде көру керек. Иә, тыңдармандарымызға да шақырамыз, айтамыз. Дәл қазір бізде тосын сый. Сіздерге және біздің Қазақ радиосының тыңдармандарына. Ол жұлдызды жекпе-жек деген ойын. Дәл қазір сіздермен жекпе-жекке біздің тыңдармандарымыз шығамыз деп хабарласып отыр. Bir тыңдарманымыз тікелей толқынға қосайық. Википедиясында болғанда. Жоқ, Википедия еш көмектеспейді, өйткені музыкалық ойын, бұл біз музыкалық бағдарлама болғандықтан. Иә, телефоныңыздың Google-дың қажеті жоқ. Ендеше тікелей толқынға қосайық. Қайырлы түн, тікелей толқындасыз. Алло. Құрметті тыңдарман, қайдасыз? 55-33-55 біздің байланыс телефонымыз, тыңдап отырмыз. Бармыз ғой, бармыз, тыңдап отырмыз. Ассалаумағалейкум, таныс болайық. Есіміңіз? Анау радио қабылдағышты мүлдем сөндіріп тастасаңыз да болады. Ар жақта. Мастергім, Ертас, қалайсың, жақсың ба? Аман есен, менің туысқаным ғой деймін. Бірақ сізді танымадым. Ой, осындай кез. Менің де туысқаным болды ғой бұл Ертас. Жақсылық екен ғой, тұрақты тыңдарманымыз Жақсылық мырза. Ал, қалыңыз қалай? Күтіп отырмын ғой. Я, күтіңіз бізді, ұйықтамаңыз. Ертең таңға дейін күтіп отырыңыз, себебі таңда өзіңізбен тілдесетін боламыз біз. Сонымен дайын болсақ, бастайық. Жекпе-жек радио ойын ойнауға дайынсыз ба? Жұлдызбен жекпе-жек деп аталады. Мен қазір қандай ән жасырылатынын айтамын. Бірінші кезекте тыңдарманға кезек берейік. Қанша нотадан тапқысы келетін өз таңдасын. Бұдан бұрын айтып кетіңіз. Жақсы, айтып кетіңізші. Иә. Бұдан бұрын бағдарламалар өткенде сізге телефонға салмадым. Бірінші бағдарламаның соңғы кескен Гүлнұр Оразымбетова қарындасымыз сізге салмадым өткенде. Бәрін айтайын деп едім енді. Толқып тұрсыз, е? Салмадым, сондай. Жақсы, айта беріңіз, иә. Bir saat болып отырмын осы. Жақсы, қанша нотадан табамыз? Жақсылық мырза? Байланыс нашар болып тұрау деймін. Неше нота? Сонымен бірінші сұрақ, мұқият тыңдаңыз. Әнші ғашығына деген сезімін дәнді дақылды жырлау арқылы жеткізген ән қанша нотадан табасыз? Ең үлкен нота. 7 нота. Ең көбі 7 нота. 6 нотадан. Таба берсін ба 6 нотадан? Сіздер? Кезек береміз ба? Кезек бересіздер ғой.
Береміз. Иә. Жоқ, мен үшеуден табамыз. Үшеуден табамыз дейді. Мүмкін Жақсы. екі нотадан тауып көресіз ба, Жақсылық аға? Біз бір нотадан табамыз. Мен не қағазым бар екен білмей қалдым ғой. Біз үшеуден табуға дайынбыз. Жақсы, ендеше 3 нотадан көрейік. Қызыл өрік қой. Қызыл өрік деп ойлайсыздар. Иә. Әрине жауаптарыңыз дұрыс емес. Сонымен 6 нотадан Жақсылық мырза. 6 нотадан тыңдаймыз. Айтуға болмайды, Жақсылық мырза. Ой, бұның ерім, ән білттірім. Сонымен жауап. Тағы мүмкіндік болса бір қойып жейді болған. Тағы да бір қояйық. Дақыл. Мен білсем маған айтуға болады. Ғашығына деген сезімін дақылды жырлау арқылы жеткізген. Сонымен жауап бар Айтуға ма? бола ма? Жауап? Кішкентай уақыт бересіздер ма? Кішкентай. 3-ке дейін санаймыз. 1, 2, 3. Сонымен жауап. Жауап жоқ. Жауап жоқ, ендеше біздің қонақтарымыз. Сары бидай. Әрине, сары бидай ғой, сары бидай. Иә, ал екінші сұраққа дайынсыз ба, Жақсылық мырза? Жақсылық мырза, Қайдасыз, Жақсылық мырза? біз келесі тыңдарманымызды желіге қоссақ. Алло, қайырлы түн. Алло. Сәлеметсіз бе? Қайырлы кеш. Таныс болайық. Астана Мәке. Мәке. Иә. Мәке Астанадан. Сонымен аға, ойынға қатысуға дайынсыз ғой? Дайынмын. Біздің бірақ қонақтарымыз 1-0 есебімен көрерменді тыңдармандарды жеңіп жатқан жайы бар. Сонымен Оны естідім, соны Сарбидайды айтам ба деп соғып өдім ғой, үлгере алмай қалып жатырмын ғой. Жақсы, Сізде мүмкіндік бар. Иә, екінші сұрақ тыңдаңыз. Әншінің көлге қарап отырып, судың булану процесін бақылап тұрып ғашығын еске алып айтқан әні. Мен айтайын ба? Тыңдарманға кезек берейік. Сонымен қанша нотадан табасыз? Нотасы табан деп қойсақ. Бесеу деп қарайыншы. Бесеу дейді. 5 нота. Сіздер Үрген аға, сіз? 4-еу. 4-еуден дейді. 3 нотадан көреміз ба? Жоқ, нота емес. Тыңдарманға берейік, тыңдарманға тапсына. Жақсы, сонда 5 нотадан Мәке өзіңіз табасыз. Ал. Қандай Тағы бір қайталап жіберіңіз. Тағы бір қайталаймыз. Ай, бәрекелді. Сонымен бұл қандай ән? Япурай. Япурай ғой, өзіміздің Япурай. Сонымен Соңғы шешуші сәт. Үшінші сұрақ. Қыздың басындағы затқа қарап отырып әншінің салған әні. Қандай зат екенін табуымыз керек? Қыздың басына қарап отырып? Басындағы бір затқа қарап отырып ән шығарған. Жарайды. Қанша нотадан? Бесеу деп қояйын. Бесеу. Иә. 4-еу. 4-еу. Үшеуден таба аласыз ба, Мәке? Жоқ, үшеу. Кеттік 4 нотадан. Балауса қыз едің бір кезде, шашынақ мантик байлаған, өзгеріп кетіпсің бұл күнде, көзіңе көз тастап ойланған. Өзгеріп кетіпсің бұл күнде, көзіңе көз тастап ойланған. Айтып кеткенбіз. Дайын болған сияқты. Құттықтаймыз. Дұрыс емес десеш біткен. Айтып болғаннан кейін. Жоқ, бұл Шолпы туралы ән деп. Шәмшінің әнін соңына дейін айтқызуларыңыз келеді. Сүйемелдеп кетіп, балауса қыз едің бір кезде. 2-1. 2-1 біздің қонақтарымыз жеңді. Барша тыңдармандарымызға алғыс білдіреміз. Және де біз ары қарай Сыған серенадасы деген тамаша әнмен жалғастырамыз. Дұрыс қой? Кеттік, ендеше Қазақ радиосымен бірге болыңыздар. Дәл қазір Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ музыкалық драма театрының актерлерінің орындауында Сыған серенадасы. Ән салайық бағдарламасы Қазақ радиосының тікелей толқынында. Бірге тыңдайық.
Кайран Изольда. Тулаған қаны бар тұлпарда табылар үміт болса, күн туса басына мойыма жасыма жігіт болсаң, толқысан жартарап, тасы жете берінші о гитара. Жан серігім төгілсін гитарам, жаным тарықпасын, ән шарықтасын, қайранбасын, қарықпасын, көзімді жұммай қамықпасын. Қайнаған қаны бар, қалыңдық табылар үміт болса, шаттықта уыстан шығарма, туысқан жігіт болса, талқысан жартарап, тасы жетерінші о гитара. Жан серігім төгілсін гитарам, жаным тарықпасын, ән шарықтасын, қайранбасын, қарықпасын, көзімді жұмбай қамықпасын. Тасы жете берінші о гитара. Жан серігім төгілсін гитарам, жаным тарықпасын, ән шарықтасын, қайранбасын, қарықпасын, көзімді жұмбай қамықпасын. Сіздермен бірге Қазақ радиосы. Я, бұл Қазақ радиосының тікелей толқынындағы ән салайық бағдарламасы, және де біздің барша тыңдармандарымыз бізбен қосылып ән салды деген ойдамыз. Және де осынау студиямыздағы қонақтарымызға, Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ музыкалық драма театрының актерлеріне Қазақ радиосының атынан бір қошемет беріңізші, Анар Рахметоллақызы. Қандай керемет! Қошеметсіз болмайды ғой енді театр актерларынан. Ертас, біздің инстаграм парақшамызда дәл қазір тікелей эфирде біздің тыңдармандарымыз көптеген өздерінің жылы лебіздерін білдіруде. Маржаннұр Шәмші музасы керемет жүрекпен орындады. Тамды елінен сәлем Мұқағалидан. Мұқағали деген жігітіміз осындай өзінің бүгін Шәмшінің әндері бар, Шәмшінің образын сомдаған актеріміз бар, сонымен қатар тыңдармандарымыздың арасында Мұқағали бар. Бізден бақытты адам бар ма, е? Ендеше актерлерді шақырып тұрып ән тыңдап отырмыз. Енді монолог сұрамау дұрыс болмас еді. Айша монологтан бастап жібер. Иә. Осынау спектакльден үзінді қойып берсек қалай болады біздің тыңдармандарға? Енді Олжас Сүймел деп отырады. Шәмшінің басындағы, енді бұны мен өзім ойлаймын, бұл үлкен
өзі үшін үлкен трагедия. Анасы қайтыс болған кезде сол кездегі жағдайға байланысты бара алмай қалған топырақ салуға. Сол көрініс сахнада көрсетілді. Бұл көрерменнің біраз тебірентті, көрерменді көзіне жас алдырды. Талай көрермендердің шынымен аналарын еске алған шығар. Сол монологпен бастап көрейік енді шамамыз жеткенше қазір радиодан. Бір күні анда болып, бір күні мұнда, Алматы мен Шымкенттің арасын шарлап жүргенде, сенің қасыңда аз күн аялдауға шамам келмей, қайда жиын, қайда той, өмірдің қызығы мен шыжығының арасында шапқылап жүріп, сенің дүниеден өткеніңді де сезбей қалыппын. Міне енді бүгін қаралы хабарыңды естіп, қан жұтып отырғаным мынау. Кешір. Кешір, анашым. Өзіңмен өткен әр күнім, әр сағатым, өмірімнің өшпес бақыт екенін сезініп отырмын. Жер дүниені шарлап, талай қарнап ән жазғанымда, саған бір лебіз білдіре алмағаным қандай өкінішті. Енді сенің ақ дидарыңды айдан іздейін бе, күннен іздейін бе, бәрібір сенің бейнеңе теңесетін ештеңе жоқ. Қайтыс болғаныңда басыңа келіп бір уыс топырақ сала алмадым. Сондағы перзенттік парызым қайда? Еш перзент ана алдындағы парызын орындай алмайды. Тек оның рухы разы болса болды. Перзентке одан асқан бақыт жоқ. Ғафу дұрыс айтады. Әлемнің жарығын сыйладың сен маған. Сыйладың сен маған, даланың әр гүлін, жинадың сен маған, сен бердің құстардың қанаты самғаған, балалық құштарым өзіңе арнаған, әлдеге самал жел саяма, құшағың мен үшін. Есейіп кетсем де, мен саған сәбимін, көңіліңді көктемде көзіңнен танимын. Анашым жан сырым, іздедім сен үшін, әлемнің асылын, әлемнің байлығын, сыйлайын кеш мені,
баршы есейіп кетсем де мен саған сәбимін көңіліңді көктемде көзіңнен танимын есейіп кетсем де мен саған сәбимін көңіліңді көктемде көзіңнен танимын есейіп кетсем де мен саған сәбимін көңіліңді көктемде көзіңнен танимын Анашым, асыл анам, есіл анам, ел жүріп есіркеймін, есім алам. Мен үшін сен суалтқан ақ сүтіңді ақтамасам, боп жүрмін, несін адам деп Мұқағали ақын жырлағандай, осынау тамаша әнді барша аналарды құрметіне арнаймыз. Иә, енді анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды дейді, сондықтан да барша аяулы аналарымыз, ақ жаулықты аналарымыз аман болсыншы. Және де бұл ән жайлы тағы да бір ақпарат. Бұл әннің сөзі 15 минутта жазылған деседі. Ғазиза анамыз өмірден өткен кезде Шәмші атамыз Ғафу Қайырбекке барып сөз жазып бер деген екен. Ол кісінің де анасы сол уақытта өмірден өтсе керек. Сол кезде екеуінің де қайғысы бір сәтте 15 минуттың ішінде осы әннің сөзін жазып берген екен. Және де Шәмші атамыз анамның басына ескерткіш қоя алмасам да әннен ескерткіш қоям деп өзіне уәде берген екен. 1961 жылы осы ән жазылды және де бұл ән әрбір қазақтың жүрегінде деп айтсақ болады. Және де осынау әнді жүректен жүрекке жеткізген біздің студиямыздың қонақтарына тағы да бір қошемет беріңізші. Қандай керемет. 5533 біздің байланыс телефонымыз. Дәл қазір қоңырау шалған тыңдарманымыз бар. Тікелей эфирде желіде күтіп тұр екен. Біз сізді тыңдап отырмыз. Қайырлы түн. Алло. Тікелей толқындасыз. Иә, тыңдап отырмыз. Әйгерім. Жақсылық мырза болу керек, бұл біздің тағы да хабарласып жатыр. Неге байланыс әлсіз болып тұрма? Сондай, сіздердің бағдарламаңыз сондай керемет. Мен әйгерім ертас, мен жігіттер білмей тұрмын ғой енді. Бірақ керемет екен, керемет, жандалықтағы аңзалылар керемет. Рахмет, сізге де алар. Жақсы, сіздің де бізге қайта хабарласып осындай ыстық лебіз білдіруіңіздің өзі де керемет десек болатын шығар. Әрине. Енді бүгін біз әдетте ән салайық бағдарламасының дәстүрі бойынша дәстүр болғанда бізде осы өткен аптада сіздер Шәмші спектаклін премьера жасаған кезде бізде осы бағдарламаның тұсауын кескен болатынбыз. Сол бойынша бізде дәстүр бар әннің кавер версиясын орындау. Өзгеше нұсқада әнді орындау. Қандай ән бізге дайындап келдіңіздер бүгін? Жоқ, бұл әнді енді әрбір қазақ өз үйінде кавер нұсқада әртүрлі дауыста орындайды ғой. Шәмшінің әнінен ба? Бәрібір кез келген ән. Шәмшінің әніне кавер жасағанымыз бүгінгі мынау. Олжас. Жылы атмосфераны құртып аламыз ба деп қорқамыз. Өзге бір әншілердікін көрейік бәлкім. Өзге әншілерден. Біз осыған дейін бір келген кезде айтып кеткенбіз. Бірақ енді бір еркелеп кетіп едік. Бір еркелеп кеткенбіз. Енді бұл өте керемет бір бағдарлама, өте терең бағдарлама болғаннан кейін, бізде енді актер болғаннан кейін ондай әндер көп негізінде. Бірақ осындай бір керемет отырысты бір кішкене бұз боламыз ба? Бір кавер версиямен бұз боламыз ба деп сондай бір Шәмшінің әндері көп қой, жетіп жатқанда біз кавер жасап. Ендеше жақсы. Үстіп құтылдыңыздар. Біздің бір айдарымызды кесіп тастадыңыздар. Сіздер сол кавер. Есесіне жаңа айдар туғандай болды. Шәмшінің әндеріне кавер деген. Оны жеке тағы бір шақырыңыздар, сол кезде айтады. Міндетті түрде шақыратын боламыз. Ендеше дәл қазір қандай ән орындаймыз? Дәл қазір Қайықта. Болмаса жаңағы көрерменіміздің сұрауы бойынша әнім сен едіңді де орындауға болады. Екі әнді де шырқауға дәл қазір бізде уақыт бар. 10 минут уақытта үлгереміз деген ойдамыз. Онда қайтадан ақмаңдайын мәтек. Ендеше қайықтадан бастаймыз ғой. Қайықта. Бәрекелді, қайықта. Болсақ тағы жаңа таныс
қиял кетті алыс, бұйырмашы айыпқа. Самал болар толғандырған, айдың шалқар көлбеті. Сәулем мені ойландырған, сенің жарқын келбеті. Сәулем мені ойландырған, сенің жарқын келбеті. Көлдің жүзін нұрландырып, тұрма сенің дидарың. Сол бейнеңді тұрған күліп, су бетіне қимадым. Ескегіңді берші маған, мені сеніспе. Су күлкісі сылдырлаған, сенің күлкің емес пе? Су күлкісі сылдырлаған, сенің күлкің емес пе? Сенің күлкің емес пе? Құрметті радио тыңдарман, осынау тамаша әндерді тағы да тыңдағыларыңыз келсе, және де орындап отырған қыз жігіттердің осынау әндерді орындап тұрып қандай рөлдерді сомдайтынын көргілеріңіз келсе, Қалибек Қуанышбаев театрына барыңыздар. Қай күндері қайталаймыз, қашан қойылады бұл спектакль? Осы 10 желтоқсанда Қалеке театрында болады, кешкі сағат 6:30-да. 14 желтоқсан күні Энергия холл, экспо өтіп жатқан жердегі жаңа салынған үлкен сфераның ішінде. Иә, сол жерде болады. Алла қаласа сағат 7-де ол жерде. Барлықтарыңызды шақырамыз. Осы күнге дейін келе алмаған көрермендеріміз сол 10 мен 14-ті 2 күнге шақырамыз. Келіңіздер. Кіру билеттерді қайдан алса болады? Билеттерді Тикетон интернет сайтынан алуға да болады. Іздеген адам табады. Иә, негізі біздің театрдың кассасына хабарласып 12 кассаның телефонына хабарласуыңызға болады. Болмаса www.kasteatr.kz сайтына барлық керекті ақпараттың барлығы бар. Театрға барыңыздар, театрға барайық бәріміз. Енді осынау театрға бару жайлы айтатын болсақ, Қуанышбаев театрына барайық десек, біздің студиямыз сияқты сіздерде де кішкене орын аздау екенін айтып өту керек. Міндетті түрде қашан үлкен сахнада осынау Шәмшінің әндері шырқалатын болады? Енді театр, үлкен театр салынады деп жоспарланып жатыр. Бұны осы Астана қаласының әкімінің аузынан да шықты. Бір жағы бұған сенімді түрде айтатынымыз, елбасының рухани жаңғыру болашаққа бағдарламасы аясында осы театрды салу туралы үлкен мәселе қозғалды. Салынады деген үміттеміз. Яғни алдағы жылдары осы 1-2 жылдың ішінде Алла қаласа үлкен. Біз де үміттеміз. Енді қойылымның жетістігі бұл көрерменнің көп болуы дейді Нұркен аға, сондықтан да көрермендеріңіз көп болсын. Халыққа берер туындыларыңыз әдемі, осындай қойылымдарыңыз таусылмасын. Енді біз жалпы театрларды жарнама жасағанды жақсы көреміз. Алдағы уақытта сіздерде қандай қойылымдар болады, тыңдармандарға айтып өтейікші. Алдағы уақытта бұйырса 31 желтоқсан бүкіл әлем жаңа жылды қарсы алады. Сондықтан біздің театр жаңа жылдық ертеңгіліктерге шақырады. Ол жерде Жасұлан басты рөлде ойнайды. Міндетті түрде Жасұлан, Шахмұрат, Олжас, және де барлық театрдың барлық жастары сіздерді балаларға арналған ертегіге және де таңертеңгілікке шақырады. 31-не дейін сіздерге қызмет етеміз. Театрға барыңыздар, және де Қазақ радиосын тыңдауды ұмытпаңыздар. Қадірлі радио тыңдаушы, дәл қазір бізге берілген уақыт енді аяқталуға жақын. Бір әнді орындап үлгеретін сияқтымыз. Басында бізге хабарласып тыңдарман, әнім сен едің деген әнді айтайықшы деді, иә? Иә. Сол әнді тыңдарманның тілегін орындайық. Апайымыздың тілегі ғой, тыңдап отырған шығар. Тұманбай Молдағалиевтің сөзіне жазылған әнім сен едің. Құрбым жан құрбым, бала кезімнен бақыт көрушен, қара көзіңнен кеттім ұмытып, мәңгі ұмытып, жаным үздің ғой
салатын судан шаршанып ләззат алатын жамынмас күйден жақтың аяулым сендей бақытты қайдан табамын ақтар гүлдеді біздің қырдағы жаңбыр жауды да көктем жырлады сенсіз аттан сенсіз бақты күн мәңгі ұмыттым мені шаттығым тағы келді ғой құстар ән салып тұрмын оларды жалғыз қарсы алып сенсіз атты таң сенсіз бақты күн мәңгі ұмыттым мені шаттығым сенсіз атты таң сенсіз бақты күн мәңгі ұмыттым мені шаттығым сенсіз атты таң сенсіз бақты күн мәңгі ұмыттым мені шаттығым Әнсіз өміріме қаңсымай ма, өзегіңді өртеп дерт жаншымай ма, махаббатқа арнап бір ән шығарсын. Шәміләу, шәмші қайда, шәмші қайда, тағы да бір таңдандырсын, жандандырсын жүректі, жындандырсын, мәңгі өлмес, махаббатым айта жүрер, мәңгілік өлмейтұғын ән қалдырсын. Қандай керемет. Біз дәл қазір тыңдарманымыздың батасымен бағдарламамызды аяқтасақ. Тыңдап отырмыз. Алло. Қайырлы түн, тікелей толқындасыз. Байланысымыз ажырап кеткен секілді. Ендеше өздеріңіздің қысқа тілектеріңізбен тыңдармандарға деген осынау бүгінгі бағдарламамызды аяқтасақ. Сіздерге бірінші кезектен алғыс білдіреміз, осылай біздің ән салайық бағдарламасына келіп, риясыз сұхбат құрып, тамаша ән шырқағандарыңыз үшін. Бізде сіздерге Қазақ радиосына алғысымыз шексіз. Осы театрда қандай болмасын спектакль болып жатса, бірінші көрерменге жеткізіп жататын осы ұжым Қазақ радиосы мың алғыс, тыңдармандарға мың алғыс. Иә, сіздерге Қазақ радиосында үлкен алғысымызды білдіреміз. Шынымен де қандай да біздің театрда қандай да бір елеулі оқиға болса, сіздер бірінші елең етіп бізді шақырасыздар. Шынымен де үлкен алғыс айтамыз сіздерге де үлкен творчестволық табыс тілейміз. Мәдияға рахмет. Мәдияға үлкен рахмет. Иә, барлықтарыңызға табыс, творчестволық жеміс тілейміз. Және де театрға келіңіздер, театрда кездесейік. Иә, Қазақ радиосы мен театр егіз сияқты мен үшін. Адам театрға барғанда ертең адам болып қалу үшін барады дейді. Сондықтан да театрға барыңыздар және Қазақ радиосын тыңдауды ұмытпаңыздар. Ән салайық бағдарламасын сіздер үшін жүргізген мен Ерташ Жақыпбай және де әріптесім Әйгерім Оралбекқызы, сіздер үшін ән шырқаған Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ ұлттық музыкалық драма театрының актерлері, әр қазақтың шаңырағында ұлы даланың үн жариясы Қазақ радиосы қосулы болсын. Және әр аптада, әр сейсенбіде 22:00-де біз сіздерді күтеміз. Қаллеки театры мың атынан қазақша театр деп жаза беру деп жүрек әкетсеңші. Нұркен аға, батаңызды беріп тұрып қоймадыңыз. Ну погоди. Бәрімізге қою шарт емес шығар, иә? Жерге айрылғанша адам келеді. Иә, дұрыс айтасыздар. Түсіністіктеріңізге мынау кішкентай сияқты. Қазақ, жаңада айттым ғой, Қазақ радиосы әрдайым
осы қазақтың ұлтқа қандай қызмет етіп жатса, осының ішінде қазақ радиосының орны бөлек. Сондықтан да қазақ радиосына рахмет айтамыз. Жасай беріңіздер, жеңіске жете беріңіздер. Әрқашанда жаңа сөзімді айттым, қазақ радиосы мен Қалеки театры егіз. Біздің ақпараттық демеушіміз Қазақ радиосы. Радиолары болды ғой бізде.